Тесла компаниясының негізін қалаушы Илон Маск Твиттер әлеметтік желісін әйтеуір сатып алды. Америкалық кәсіпкер ол үшін 44 миллиард доллар төледі. Келісімнен кейін компанияның бұрынғы басшылығы қызметтерінен кетті. Илон Маск Твиттерді сатып алатыны жайлы көктем айында жариялаған болатын. Бірақ соңынан желіде боттары мен жалған аккаунттар туралы мәліметтердің жоқтығын айтып, оны алудан бас тартады. Осыдан кейін компания басшылығы Маскты сотқа берген еді. Содан осы айда миллиардер тексеру тоқталтылса, әлеметтік желіні бастапқы ұсыныспен сатып алуға дайын екенін мәлімдеген еді.